Биіктігі түбір астында 3. Төбесіндегі жазық бұрыш 30 градусқа тең дұрыс төртбұрышты пирамиданың көлемін табыңыз деген екен. Бізге дұрыс төртбұрышты пирамида берді. Ал бізге енді табыңыз дейді. Дұрыс төртбұрышты көлемін тап. Көлемін табу үшін көлем дегеніміз бізде 3/3 есаш. Табан ауданын табу керекпіз. Сосын кейін биіктікті табу керек екенбіз. Онда бірінші бастайық. Абысы деп белгілеп алайық бірінші. А, Б, С, Д. 4-тік 4 бұрышы. Бұл нүктені біз Е нүктесі деп алайын. О, Еф деп алайын. О, Е деп алайық. Еф деп алайық. О, Е дедік. Онда Еф деп алайық. Еф деп алатын болсақ, енді бізге есептеуге қолайлы жағын қарастырамыз. Енді бізге төбе бұрышы қанша градус деп берді? 30 дейді. Яғни төбе бұрышы бұл жерде 30 градус деген сөз. Ал біз табанын, енді табанын икс, бүйір жағын игрек деп алайын. Е, бүйір жағын игрек деп алайын. Енді бізге биіктігі тұбырасында 3 деген екен. Енді дұрыс дегендіктен бұл аш тұбырасында 3. Е, енді қарайық. Енді осы жерлерден пайдаланатын боламыз. Яғни енді бұл жерде де неден пайдалануға мүмкіндігіміз бар. Яғни бірінші төбе бұрыш 30 градус дегеннен кейін онда бір үш бұрышсыз болайын. Мына жерде бірінші бір үш бұрыш. Ол бізде былай үш бұрыш болсын. Е. Т. С. Бұл икс, игрек, игрек. Бұл жерде бізде 30 градус деп берілген. Косинустар теорамасын пайдалануға болады. Косинустар теорамасын пайдаланатын болсақ. Косинустар теорамасын пайдаланатын болсақ, икс квадрат тең игрек квадрат қосылған игрек квадрат алынған 2 игрек квадрат косинус 30 дегеніміз 2 тұбырасында 3 екен. Ал екінші үш бұрышымызды пайдалануға болады. Екінші үш бұрышымыз. Яғни бұрын қабырғаны икс икс десек, бұда бізде тұбырасында 2 икс болады. Өйткені 90 ғой. Екінші үш бұрыш мына жерден екінші үш бұрышты пайдалануға болады екен. Бізде ол екінші үш бұрышымыз диагоналды қима. Яғни бұл жерде бұда. Бұл жерде бізде тұбырасында 2 x. Ал y, y. Ал тура биіктік жүргізетін болса, биіктік бізде тұбырасында 3 тең. Онда бұл жер бізде тұбырасында 2 x бөлінген 2 тең екен. Осыдан пайдалансақ, екіншісінің қандай пайдаланамыз? Яғни тұбырасын 3-тің квадраты 3. Оған қосамыз 2 тұбырасында 2-ні. Яғни 2/1 x квадрат. 2/1 x квадрат. Тең не болады екен? Y квадрат болады екен. Осы екеуінен жүйе құру арқылы табамыз. Яғни астына жазсақ, y квадратымыз не екен? 3 қосылған 2/1 x квадрат екен. Осыдан пайдаланып, x, y-терді тауып алуымызға мүмкіндігіміз бар. Осылар табатын болса, биіктік табанын тауып аламыз. X табайық. Онда y-дің орнына қоямыз. X квадрат тең 2 y квадрат қой. Екеуін қосқанда 2 y квадрат. Y квадратының орнына 3 қосылған 2/1 x квадратты қоямын. Қосылған екеу қысқарады. Y-дің орнына тағы да тура осыны қоямын. Y-дің орнына не қойды екенбіз? 3 қосылған 2/1 x квадрат тұбырасын 3 дегенді қоямын. Жұмастар, енді реттеп жүрген x квадратымыз тең болады екен 6 қосылған x квадрат. Қосылған 3 тұбырасында 3. Екеуін қосып жіберетін болсақ, 3 тұбырасында 3. Үш тұбырасын үш қосылған 2 тұбырасында 3 x квадрат болады екен. Енді біз x квадратты бір жағына жайық. Сонда бұл жерде не шығады екен? X квадрат пен x квадраттар қайтеді? Қысқарады. X квадрат пен x квадраттар бізде қысқарады. Сонда бұл жерден бір жағына өткіздік. Бұл жерде алынған болады. Алынған болады. Сонда бұл жерде алу міне. Алынған болады. Біз жерден бір алуды тастап кеттік. Яғни соны дұрыстап жүрейік. Мына жерде де ала тұрайық. Бұл жерде алу болып кетеді екен. Қараңыздар, төбесінде көбейткен кезде алумен көбейту керекпіз. Алынған болады. Сонда алынған 3 тұбырасын 3 алынған 2 тұбырасын 3 x квадрат болады. X квадраттары қысқарады. Енді 2 тұбырасын ары жағына өткізетін болсақ, 2 тұбырасында 3 x квадрат тең 6 алынған 3 тұбырасында 3 болады екен. Осы жерден x квадрат 2-ге көбейтіп жүрейік. Сонда тұбырасында 3 x квадратымыз бізде 2 бөлсең 12 алынған
6 тұбырасын 3, ен тұбырасын 3-ке бөлетін болсақ, онда x квадратымыз тұбырасын 3-ке, x квадратымыз 12 қосылған, 12 алынған 6 тұбырасын 3 бөлінген тұбырасында 3 деп шығады екен. Түсіністер ғой, е? Тұбырасында 3. Енді тұбырасын 3-ті шығарып жесек те болады, x квадратымыз шығады екен. Немесе осымен тұрсын, енді бізге нені табу керек болады? Биіктік табу керек. Биіктік бізге тұбырасын 3 деп берілген, тұбырасында 3 деп берілді. Ал енді табан ауданы табу керек. Табан ауданы бізде пирамиданы не жермен алып келетін болсақ, пирамиданы табан ауданы бізде дұрыш бұрыш, яғни табан ауданы бізде x квадрат. Ол x квадратымыз бізде бар. Яғни мына жерге x квадрат тауып қойдық. Яғни қарасаңыздар, 12 алынған 6 тұбырасын 3 бөлінген тұбырасында 3. Енді көлем табамыз. Көлем дегеніміз 3-тен 1, табан ауданы бізде 12 алынған 6 тұбырасын 3 бөлінген тұбырасында 3 көбейту тұбырасын 3 екен. Екеуі қысқарады. 3-ті жақшаның сыртына шығарсақ қысқарады. 3-ті жақшаның сыртына шығарсақ бұл жерден 4 алынған 2, 4 алынған 2 тұбырасын 3 болады екен. Яғни 2-ні жақшаның сыртына шығарсақ 2 алынған тұбырасын 3 деген біз деген көлем табылады екен. Түсінікті болды ма?